Бәріне сәлем достар, бұл тағыда Хамид Official YouTube каналы. Бүгін супер келіншек бөрілер киноларымен танылған өзбекстандық актер Адиз Раджапов туралы қызықты ақпараттарды беретін боламыз. Раджапов Адиз Назруллаұлы 1984 жылы 6 қаңтарда Өзбекстанның Бұхара қаласында өмірге келген. Отбасында 4 перзенттің екіншісі. Оның әкесі мұғалім, ал анасы үй шаруасында болған. Жанұясында ешкім өнерлі болмаса да, Адиз жастайынан актер болуды армандаған. Осылайша 9 сыныпты бітірген соң Ташкент қаласындағы лицейге оқуға келеді. Оқудан бос уақытында супермаркетте жұмыс істей бастайды. Лицейді бітірген соң 2001 жылы Ташкент қаласындағы өнер институтының актерлық шеберлік факультетіне оқуға түседі. Сол жылы алғаш рет отандық сериалда эпизодтық рөл ойнайды. 2005 жылы оқуды аяқтаған сәтте «Находки сен» деп аталатын мелодрамада алғаш рет дебюттік рөлді сомдайды. Фильм сәтті кино картиналар қатарына еніп, актердің тез танылуына ықпал етеді. 2006 жылы «Сен мені сүйесің бе?», «Бөрілер», «Ромео және Джульетта» фильмдеріне түсіп, жаңа образдармен көріне бастайды. Дәл осы 3 фильмде де Адиз Раджапов жаман адам образдарын сомдаған. 2008 жылы Адиз Раджаповты тек Өзбекстанда емес, көптеген мемлекеттерге танытқан супер келіншек комедиясы жарыққа шығады. Актер бұл жолы модель әрі актриса ретінде енді ғана танылып келе жатқан Диана Ягафаровамен басты рөлді бірге сомдайды. Супер келіншек комедиясы кинотеатрларға шыға салысымен қалың көрерменді өзіне баурап алады. Тіпті көрермен саны артқандықтан жаңа сеанстар ашуға тура келген. Фильм өте сәтті шығып, Орта Азияда өткен киновизия форумында комедиялық жанрды шебер меңгергені үшін номинациясымен марапатталды. 2009 жылы актер үшін ең сәтті жыл болды десек қателеспейміз. Актер осы жылы 10-ға жуық жаңа фильмдерді басты рөлдерде сомдайды. Атап айтқанда, «Өзімнен өзіме дейін», «Күшік күйеу», «Пойма-пой», «Жүрегімнің ұрысы», «Уқубат» фильмдері актер үшін жұлдызды сәттерінің жарқын естеліктері. «Өзімнен өзіме дейін» комедиясында актер екі образды бір өзі керемет сомдап шығады. Ал «Күшік күйеу» комедиясында актриса Диана мен екінші рет басты рөлді бірге сомдайды. Сол жылы режиссер әрі актер Фарух Сойпов жетекшілік еткен «Жүрегімнің ұрысы» киносында көше бандасы ретінде жаман образға қайта оралады. Фильм өте жоғары бағаланып, көрермендер жақсы қабылдайды. 2010 жылы 24 сағат, «Көңіл көзі», «Ұшатын қыз», «Қауіпті саяхат» секілді бірнеше фильмдерге түседі. Сол жылы актер ретінде MTV 2010 марапатына ие болады. 2011 жылы «Құтқарыңыз, сүйіп қалдым», «Висоль», «Перзентім», «Ауған», «Диуана», «Періште» фильмдерінде басты рөлдерді сомдайды. Актер кинодан бөлек 20-ға жуық бейнебаяндарға түскен. 2012 жылы «Дүние», «Бақыт үйі», «Сәлем махаббат», «Қош бол махаббат» киноларында және өзбекстандық танымал актерлар Ұлықбек Қодиров, Әлішер Ұзақов үшеуі «Ағажан қызметтеміз» комедиясында басты рөлдерді